Ал Маңғыстау облысының Жанартау жастар шығармашылығы қоғамдық бірлестігінің белсенділері шетелде тұратын қазақ диаспорасымен әлеуметтік және мәдени байланыстарды дамыту жобасы аясында Түркиядағы қандастармен кездесті. Басты мақсат атамекеннен алыста жүрген қарагөз бауырлардың тыныс тіршілігімен етене танысып, ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын атап өткелі жатқан қазақ елінің жетістіктерін паш ету. Сондай-ақ бірлестік мүшелері дарынды жастарды анықтап, олардың шығармашылығын дамытуға ықпал етуді көздейді. Осыған дейін Ресей және Әзербайжан қазақтармен кездескен маңғыстаулық ұжым түрік елінен соң Иран және Өзбекстандағы қандастардың хал жағдайын біліп қайтуды жоспарлап отыр. Түркияда балаларды оқытатын қазақша, яғни латын тілінде қазақ кітаптары жоқ. Сондай-ақ қазақтың дәстүрін, өлеңін, әнін сақтап жүрген, соларды насихаттап жүрген жастарды жалпы мен ойлаймын, жоба аясында болашақта біз қандай да бір фестиваль немесе қандай да бір конференциялар ұйымдастыратын болсақ, әрине Түркиядағы бауырларымызды шақыратын боламыз.